Тұңғыш президент күні қарсаңында қала әкімі Ілияс Еспанов ұлытан соғысының ардагерлері мен 100 жастағы қарияларды құттықтап барды. Айтып өтейік, бүгінде облыс орталығында екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан 90 ардагер және ұзақ жасаған 18 қарт тұрғын тұрады. Апа, мейрамыңыз құтты болсын. Жақыбай Бесенғалиева биыл 101 жасқа толды. Әжейді егемендіктің ширек ғасыры мен шаһар басшысы құттықтап келді. Ол тыл еңбеккері, соғыс уақытында ұжымшарда еңбек еткен. Кейін шаңырақ құрып, үш баланы дүниеге әкелген. Кейуана өзінің ғасырлық мерейтойын өткен жылы атап өтті. Бүгінде үш немере, алты шөбере сүйіп отыр. Осы жасқа келгенше мен Аллаға ризамын. Жас берді, ес берді. Енді балаларым бар, немере шөбере шөпшектерім бар. Тілегім міне халқым аман болсын, елім аман болсын. Қала әкімі екінші дүниежүзілік соғыс ардагері Иван Курочкинді де құттықтап барды. Иван Курочкин тынық мұхиты флотында әскери міндетін өтеп, отан соғысының екінші дәрежелі орденімен Жапонияны жеңген үшін медалімен марапатталған. Соғыс ардагері жеңістің 70 жылдығына арналған Астанада өткен парадқа қатысты. Бүгінде 4 баладан 7 немере, 9 шөбере сүйіп отыр. Я считаю, что во-первых, нужно быть оптимистом во всех условиях. Ұзақ ғұмыр кешуімнің себебі өмірге құштарлығым. Біз қазір бейбітшілік пен бірлік тұтастығы жарасқан елде өмір сүріп жатырмыз. Халқымыз аман болсын, еліміз көркейе берсін, соғыс болмасын. Айтып өтейік, бүгінде соғыс ардагеріне мемлекеттен қолдау көрсетілуде. Мәселен, ай сайын 4,5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде коммуналдық қызметтерге әлеуметтік қолдау беріледі. Әрі жыл сайын 9 мамыр күні 54 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір реттік қаржылай көмек тағайындалады. Айтып өтейік, бүгінде облыс орталығында екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан 90 ардагер мен ұзақ жасаған 18 қария тұрады. Жұлдыз Алмасқызы, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан, Ақтөбе.